Ливандық Альмадон басылымы Бейрут портындағы қайғылы оқиғадан кейін елдегі саяси жағдайдың қалай құбылатыны туралы жазыпты. Мақала авторы Мунир Аррабияның жазуынша, мұның бәрі алдағы аптада белгілі болмақ. Франция президенті Эммануэль Макрон бастаған делегациядан кейін Ливанға басқа елдердің өкілдері де келеді. Қайғылы оқиға гуманитарлық көмек көрсетуді сылтауратқан шетелдіктер үшін іздегенге сұраған болды. Осылайша олардың келіссөз жүргізу үшін Бейрутқа баруына жол ашылды. Мысалы, француздар Хезболлаға қарымта қайтаруға тырысады. Бұқаралық ақпарат құралдары Ливанның соңғы екі үкіметі шииттердің әскери ұйымына арқа сүйеп келгенін жазады. Дегенмен француздар мәселенің сәтімен шешілерінен үмітті. Ал Вашингтон керісінше Хезболланың қарап отырмасына сенімді. Қазір Ливан халықаралық және араб делегацияларын күтіп алуға әзірлік үстінде. Сенімді дерек көздеріне сүйенсек, Бейрутқа ақш мемлекеттік хатшысының орынбасары Дэвид Хейл бастаған америкалықтар келуі тиіс. Америкалықтар Ливан билігі мен гуманитарлық көмек көрсету, сонымен қатар қару-жарақ қоймалары, зымырандар, Біріккен ұлттар ұйымының Ливандағы бітімгершілік күштерінің жұмыс көлемін, шекараны демаркациялау, Ливан мен Сирия арасындағы барлық заңсыз өткізу бекеттерін жою секілді бірқатар даулы мәселелерді талқылауды жоспарлап отыр, деп жазады Альмадон. Бейруттағы алапат жарылыстан кейін әлемдік державалар қарап отырмай, елдегі жағдайды реттеуге белсене кірісті. Ливанның болашағы алдағы аптада белгілі болмақ. Британдық Таймс басылымы ағын сулардың қаншалықты қауіпті екендігін жазады. Ирландия ұлттық институтының зерттеушілер тобы елдегі өзен көлдер мен теңіз суына ағызылған көң мен түрлі қалдықтар құрамында антибиотик бар екендігін анықтаған. Осылайша антибиотикке төзімді супербактериялардың пайда болғанын айтып отыр. Енді ғалымдар зерттеу жұмыстарына қажетті 300 еріктіден тұратын топ жасақтамақ. Олардың жартысы кәсіби жүзушілер, серферлер және үнемі өзен көлдер мен теңіз жағасында демалады адамдардан құралады. Ал қалған 150 адам суға сирек шомылатындар. Осылайша ғалымдар супербактериялардың адамзат популяциясына қалай түсетінін анықтап, антибиотикке төзімді бактериялардың таралуын бақылауды мақсат етіп отыр, деп жазады басылым. Дені сау адамдардың ағзасына түскен антибиотикке төзімді бактериялардың әрекеті басқа қарапайым микробтарға ұқсайды. Алайда супербактерия жараға, қуыққа немесе қанға түссе, жағдай ушығады. Осының кесірінен емделуі қиын, инфекция пайда болуы мүмкін, дейді жоба авторларының бірі доктор Лиам Берг. Қанағат қарын тойғызады, бірақ осыны ескермегендер тәуелділікке ұрынады. Халықаралық Black Elephant экологиялық қауымдастығының негізін қалаған Феликс Маркер бұл дертпен күреш жолдары туралы тұжырымын Slate басылымында жариялапты. Біздің тұтынуға қатысты әдетіміздің нашақорлықтан еш айырмашылығы жоқ. Қоғамда қалыптасқан пікірге сүйенсек, тәуелділік белгілі бір затқа құштарлықпен шектелмейді. Жауырды жаба тоқуға ұмтылу да осының белгісі. Өзін өзгелерден қорсынғандардың қылығын да осылай түсіндіруге болады, деп жазады автор. Маркер өзінің мұндай дерттен айығуына не себеп болғанына да тоқталыпты. Біріншіден, тәуелділік өзімшілдік ауруы. Сондықтан мойын сұнып барынша кішіпейіл болуға тырысқан жөн. Өкінішке қарай, қазіргі қоғамда осындай қасиет жетіспейді, деп жазады автор. Екіншіден, қиындықтан қорықпаған дұрыс. Себебі үрей атаулыдан өмір бойы қашып құтыла алмайсыз, ал ересек адам түрлі қиындықтың шешімін таба алады. Үшіншіден, біз басқаларды кемсітуді доғарып, жағдай түзеуге ұмтылмайтындарды ақмақ санаудың бекер екендігін түсінуіміз керек. Қазіргі заман бізді өзінің дегенін орындататын ерке мазасыз балаға айналдырып жібергендей. Сондықтан ақылымызға ақыл қосатын, есейетін уақыт келді, деп түйіндейді журналист. Guardian газеті аптаның үздік суреттерін іріктеді. Америкалық Портлендте қара нәсілділердің наразылық шерулері әлі жалғасып жатыр. Ал Ливаннан жеткен мына суретте Бейрут айлағындағы ғаламат жарылыстың салдары әсерлі берілген. Минск милициясымен қақтығысқа түскен наразы топтың бас көтергені де фотографтардың объективінен сырт қалмапты. Ал Рио-де-Жанейроның кедейлер тұратын аудандарында коронавирусқа қарсы зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатса, Калифорния өртпен алысып әлекке түсіп жатыр. Италия бір күндік вело жарысты ұйымдастырса, Британия тұрғындары табиғат аясында демалып, сейілдеп жүр.